сирияда химиялық қарудың қолданылғаны қолданылмағанын халықаралық бейтарап комиссия тексеріп шешім шығаруы өтейіз. ресей президентінің баспасөз хатшысы дмитрий песков осылай деп мәлімдеді оның сөзінше мұндай инспекция жүргізу бастамасы ресейдің халықаралық әріптестері жағынан қолдау таппай отыр ал бұған дейін вашингтон асад армиясының химиялық қару қолданғаны дәлденсе, сирияға әскери соққы беретін ескерткен еді тағы бір айта кететін жайт ресейдің қорғаныс министрлігі шығыс кутадан шығуға келіскен қарула позицияға қауіпсіз дәліз ашатынын мәлімдеді және де көтерілісшілердің өздерімен бірге жеке қаруларын алып кетуіне де рұқсат етілмек